Hey, assalamualaikum достар. Бүгін біздерге енді тренировканы грушаны қалай жақсы ұрып, жеңіл ұруға болатынын айтып беретін боламыз. Ал біз кеттік. Бірінші грушаны ұрғанда сол қолмен ұрады. Тақ. Мына сол қол и оң қол резко и теп. Аяқын тепкен кезде мынермен теппейсіздер. Мынермен тепесіздер. Міне 1, 2, 3. Көрдіңіздер ме? Давай енді тез істейміз. 1, 2, 3. Көрдіңіздер ме достар? Сіздер осыны білетін болсаңыздар, айқаспетін. Ал біз тағы істейтін боламыз. Енді грушаны ұрған кезде қалай жеңіл ұруға болады? Жеңіл ұрғанда қолдарыңызды қолдарыңыз мына ішінде бит тұрмау керек. Қол сынады ол кезде. Мына жерде күшік. Бит тұру керек. Өйстіп тоқ ұрасыңдар. Міне бит ұруларың ол тоқ. Міне бит ұрам. Тоқ. Ал бит ұратын болса тоқ. Бит ұрған қаттет. Бит ұрған жай тет. Ал енді біз құлаштап ұру деген бар. Құлаштап ұру енді жаман қатты. Құлаштап ұру міне. Қатып ұрасың. Короче, сөйтіп ұрып, қатты ұруға болады. Ал енді аяқпен тепкен кезде қалай тебуге болады? Міне, ұрыс, и аяқпен міне, бет тепкен кезде міне, шақат тепесіздер. Тоқат. Мына ұшымен тепсеңіздер, аяқтың ұшымен тепсеңіздер, саусаңыз ауырып қалады. Тоқ. Мен көп ұшымен тепкен жаман ауырады. Yani sizler tepki koysun деп айтып жатырғаным бұл. Теуіп көргілеріңіз десе теуіп көріңіздер. Бірінші қол жаттықтыру болу керек. Грушаны ұру үшін, қатты ұру үшін қол жаттықтырамыз. Ол былай. Бүйтіп. И ұра беруге сәбір. Сіздермен болған мен қуанышты Досжан. Сау саламат болыңыздар. Сау болыңыздар деп айтпаймын. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.